сәлеметсіздер ме құрметті оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қала сыртына жүретін соңғы автобусқа жұртпен бірге қыстырылып мен де кірдім күздің қара суығы жұмыстан шығамын дегенше аялдамаға жетемін дегенше әбден дірдектеп қалдым алдыңғы есіктен кіргенімді қайтейін ығы жығы адамдардың арасында мені бір түсініксіз үрей мен ыңғайсыздық биледі автобус әлі орнынан қозғала қойған жоқ түсіп кетсем бе сосын үйге немен жетемін такси қымбат ал дала басқа амал жоқ елмен бірге жетермін осылай өз ойыммен іштей арпалысып тұрғанымда темір көлік орнынан қозғалып жүргізуші микрофоннан құрметті жолаушылар жол ақысын төлейміз тезірек картамызды басамыз деді алаңқасарланып карточкамды не сөмкемнен іздерімді не қалтамнан іздерімді білмей тыпырши бастағаным сол еді автобус кенеттен алдыға қарай жүйітке жөнелді сол сәтте менің білегімді әлде бір күші өзіне қарай шақырған тартылыс күшін сезіндім жалт бұрылдым ер адамның қолы екен бәрі дұрыс па бейтаныс адамның менің тарапыма айтылған алғашқы сөзі қамқорлыққа толы сондай жылы сөздер иә рахмет бәрі дұрыс мен оның үлкен қолдарынан білегінде босатпаққа ниет білдірдім әзірге сізді жібермей ұстап тұра тұрайын алдымен картаңызды алып алыңыз қамқорлық әлдебір тылсым күш мені оның айтқандарын еш қарсылықсыз істей бастауға итермелегендей болды автобустың іші абыр сабыр барлығы жұмыстан шаршап шығып мен сияқты осы соңғы автобусқа үлгергендер жол ақымды төлеп болған соң енді білегімді босатар деп күтіп тұрдым алайда ол мені жіберуге асықпады Керсінші қолымды өзінің білегіне тақат. енді сіз менен тас қылып ұстап алыңыз жаңа жүргізуші бағдашанға тоқтады әлі талай бағдашамнан өтеміз жоқ рахмет мен қазір ыңғайлы орын тауып аламын Мұқтап ұстанып тұрмасаңыз жаңағдай жазым бола жаздауыңыз мүмкін маған осы жер ыңғайлы сізге ыңғайлы емес қайдан білесіз білемін қырсық екенсіз онда болмаса берірек тұрыңыз қазір артыңыздағы адамдар келесі аялдамадан түскелі тұр қорықпаңыз мен адам жемеймін екеуміз де жылы жымидық сол ер адамның қолы мені тағы өзіне қарай жақындатып жанына алды шынымен де мен адамдар өтетін жолда тұрып алыппын қазіргі орнымның ыңғайлы екенін енді сезінгендей болдым бір бірімізге өте жақын тұрмыз. енді менде бір ғана ой түрім дұрыс тұр көз алдыма жұмыстан шыққандағы түрімді елестете бастадым үстімде қызыл пальтом бар жақсы дұрыс киген екенмін таңертең сызылып сән қумай қалың курткамды киіп шығуым керек еді деген аялдамадағы сөзімді осы жерде қайтып алдым мойнымда ашық көк түсті шар аяғымда биік өкшелі қара күдері етігім бар шашым ше шашымды жұмыстан шығарда түбі ұшталып кетер деп жинап алған едім дұрыс тұр екен дұрыс шығар иә өзімді жұбатып тұрған түрім автобус жүйткіген сай менің де жүрегім жүз сексенмен атқақтап басылар емес жүзіне анықтап қарайын деп басымды жоғарыға еппен созған боламын да жан арымды тез тайдырып жіберемін содан бері көздерімді төмен салып тұрмын автобус тежегішін басып әр аялдамаға тоқтаған сайын мен оның ыстық кеудесіне құлай жаздап әрең кейін қайтамын біз сондай жақын тұрмыз менің кішкентай басым оның иығына да жетпейді осы кезде ішкі ойларым тағы да арпалысып бастады бойы ұзын екен үстіне ұзын қара пальто киген пальтосының алды ашық тоңған адамға ұқсамайды оның ішінде қою қоңыр түсті костюм ақжейдесінің үстіңгі екі түймесін бос қойған демек галстук таққанды ұната бермейтіндердің қатарынан парюмэ парфюма маған сондай таныс бұл иіссуды мен қайдан танимын ол ақырын ғана тыныс алған сайын сол ауа маған қарай бағытталғандай арамызда белгісіз бір жылық желі есе берді осы бір үлкен автобустың ішінде қаншама жолаушылардың арасында бізді иіссіз адамдардай жақындатып жіпсіз байлап байланыстырып тұрған жалғыз дем ғана еді дәл осы мезетте жүргізушінің тағы да шалт қимылымен автобус тежегішін басқан сәті менің санамдағы тәтті қиялымды жұлып алғандай болды бұл жолы ол бағдаршамға емес жаяу жүргіншілер жолына тоқтаған екен жүргізуші терезесін ашып көзіне қарамайсың ба балам ау жазым бола жаздадың ғой алдымнан атып шыққаның не деді үрейлі дауыспен сырттағы жас бала бұл сөзді керек еткен де жоқ өз жолымен кете берді біз алдыңғы есік жақта тұрғандықтан болып жатқан қақтығыстың барлығы анық көрініп естіліп тұрған еді жүргізуші өз өзімен күбірлесіп жазық маңдайын екі қасының ортасына жиыстырып алды бағанадан қасында тұрсам да енді ғана байқаппын жүзін әлсін әлсін әжім басқан қой көзді қара торы елулер шамасындағы аға екен қанша ашуланып дүниені қиратқысы келіп тұрса да жолаушыларға зілді дауыспен бақырып шақырмады сабырлы екен ұзақ үнсіздіктен кейінгі алғашқы сөз Иә. сіздің барлық сөздеріңіз иә деуден бастала неге бағанада иә бәрі дұрыс дегенсіз ааа байқамаппын шынымен де сабырлы екен кез келген жұмыста сабырлылық керек құдай да сабырлына жақсы көреді ғой осы сөздеріне жүрегім дір ете қалды құдайшыл екен бұл жақсы қасиет қай аялдамадан түсесіз келесіден түсінікті ішімнен оның да келесі аялдама түскенін қалағанымды жасырмаймын бірақ құдай жақсы көретін сабырлықпен алғысымды білдірмек болдым бар жақсылығыңыз үшін рахмет жо жоқ әлі асықпаңыз мен де сол аялдамадан түсемін а түсінікті. түсінікті сырттай салқындық танытқаныммен іштей қуанғанымды сезіндім өмірімде бірінші рет алғаш көрген адамма осылай тез бауыр басып қалғандаймын осылайша біз автобустан іле шала бірге түстік бірақ кімнің қайда бақытқа кететіні белгісіз болатын сол сәтте қасымдағы бейтаныс жігіттің телефоны шырылдады қазір күте тұрмыз. алло иә жұмыстарым бітті қай жердесің дейсің бе тіпті білмеймін күлді маған бұрылды бұл қай жер қосшы ішімнен бұл қай жер дегені несі деп тұрмын самат мен қосшыда екенмін сен қай жақта тұратын едің а жарайды түк етпес жоқ әуре болмайық қой қазір такси ұстай салармын уайымдама бауыр аядай астаныңда адасып кетпеспін Мекен жайынды жазып жіберсең тамаша болар еді ал жақсы онда хабарда боламыз ғой сізді шоштып алмадым ба астаналық емессіз бе жоқ алматылықпын астаналыққа ұқсаймын ба менің адамның түрі арқылы туған жерін табатын қасиетім жоқ күлді аялдамадан шатасыпсыз ба жоқ автобустан шатасыппын бірақ шатасқаным жақсы болған жоқ па жақсы болды ма иә yeah. меніңше өте жақсы болған сияқты негізі шынымды айтсам автобустан жаңылғанымды қаладан шыға берісте түсінгенмін бірақ егер сол мезетте түсіп кететін болсам мүмкіндігімнен айырылып қалады екенмін қандай мүмкіндік сізбен тілдесу мүмкіндігі м бірақ жат қалада бұлай адасып жүруіңізге болмайды баратын үйіңіздің мекен жайын айтыңыз сізді таксиге салып жіберейін мен осыншама жолды босқа жүріп келген жоқ шығармын сізді үйіңізге жеткізіп салмай ешқайда қайтпаймын олай болмайды Болат болады мен сіздің жол бастағаныңызды күтіп тұрмын оның айтқан сөздерін миып қорытып үлгеретін емес сонда да түр бермей түсінген кейіп танытып ілгеріге жол бастап жүре кеттім күн суықта неге жұқа жүрсіз жоқ жұқа емес тоңған жоқпын әлгінде автобусқа дірдектеп қалай кіргеніңізді байқамадым десем өтірік болар байқампаз екенсіз астаналық емессіз солай ма иә оны қайдан білдіңіз астананың халқына бастысы жылы жүру маңызды олар күзде де қыстық киімдермен жүреді оны қайдан білесіз сіз де астаналық емессіз ғой білемін денсаулықпен ойнауға болмайды жылы киініп жүріңіз мен үнсіз басымды иізедім арада тағы ұзақ үнсіздік басталғандай біз тыныс алған сайын қою будақтаған ауа тұман сияқты қарсы алдымыздан жиырыла жөнеледі жанарымыз түйісіп қалмас үшін барымды салып көзімді айналаға жүгірте бердім астанаға шынымен де күз келген екен жерге шашылған жасыл сары жапырақтарды қараңғылық ерте сіңіп үлгерген көшелер өзім күнде жүретін жолдармен жаңа танысқандай таңырқап қарап келе жаттым демек тұрмыста емессіз ал мүмкін тұрмыста шығармын жоқ сенбеймін кез келген ер адам өз әйелін жеті түнде бітетін жұмысқа жібермейтін еді иә мүмкін айттым ғой сіз иә деп жауап бергенді жақсы көресіз айтқаным айтқан енді бір рет иә дейтін болсаңыз үйленуге ұсыныс жасаймын менің не деп жауап беретінімді қайдан білесіз мен бәрін білемін әрі сіз иә деп айтқанды жақсы көресіз ғой екеуміз де адамдарша күліп келеміз күлкіміз будақтаған ауаға сіңісіп тар көшеннің жаңғырығына ілесіп келе жатты бір жолақты көшенің ортасына жете бергенде қолымда арыда да бері де үйпеп жылтып келе жатқанымды байқады ма қалтасынан өзінің бұлғары қолғабын ұсынды жоқ керек емес тоңған жоқпын дәл осы жерде ұялу спайлық деген этикеттерді қоя қойыңыз Айтпесе қазір пальтомның қалтасына сізді қолыңызбен қоса бүктеп салып аламын Қаны енді киіңіз барлық адамға осылай өз дегеніңізді ғана істетесіз бе барлығына емес жоғалтып алудан қорқатын адамдарыма ғана мен өте қызғаншақ адаммын ол мейлі зат адам немесе басқа дүние болсын бөліскенді ұнатпаймын мені сіздікі кім айтты өзім солай деп шештім егер қазір сіз іштей үміт беріп қоймайын деп салқындық танытып келе жатсаңыз бірден айтайын ух әуре болмаңыз мен сізді алғаш білегіңізден ұстап алған сәтте ақ ұнатып қойғанмын хма сене қалдым бұндай сөздерді қалай кідірместен қызармастан айта бересіз тіліңіз күрменмейді екен филолог шығарсыз сіздіңше филологтар ғана әдемі сөйлей ме ал жақсы сонда кімсіз мен адвокатпын а жақсы мамандық енді ше болашақ күйеуіңіз анау мынау адам емес ол осы сөздерді айтқан бойда екі қолымен кезек кезек иығын сілкіп езу тартты бірақ мен де оңай беріле салғым келмеді пах шіркін құдай не күйеуді автобусқа салып жіберетін болған ба босқа кекетесіз басқа біреуге емес сізге бұйырып тұрмын мен сондықтан беріп тұрғанда алып алу керек не болмаса үйіне келім болып барып алу керек төмен қарап одан сайын ұялып бара жатырмын ал оның болса қымсынатын түрі жоқ маған қарай бұрылып алған ағынан жарылып тоқтамай сөйлеп келеді бір қарасам үйге жетуге шақ қалыппыз кілт кідірдім менің бұрыннан өз мекен жайымды түрліп түстеп көрсете бермейтін әдетім бар болатын тіпті таксиден де өз үйіме екі үш көше жетпей түсіп қалатынмын сол әдетімше кідірген жеріміздің ауласын көрсетіп міне менің үйім осы деп әлдебір жарық жанып тұрған терезенің тұсын нұсқай салдым қалай тез жетіп қойды. тоңғаннан тез жүрген болармыз меніңше бар ғой бұл сіздің үйіңіз емес неге екен сіз оңай берле салатын қамалға ұқсамайсыз демек өзіңіз жайлы мәліметтерді де оңай айтып көрсете салмауыңыз керек бір жағынан бұл ісіңізді қолдаймын сақтықта қорлық жоқ адам тіпті өз көлеңкесінен де қорғану керек сізді шынымен құдайдың өзі жіберді ме дәл солай астанада осындай бір қыз жалғы жүр екен соған бар деді солай ма мен жайлы тағы не айтты киім үлгіңізге қарасам не балалармен жұмыс істейсіз не банкте істейсіз киіміме не болыпты классикалық үлгі сізге классика жарасады екен тәрбиешімін айттым ғой мен бәрін білемін олай болса құдай сізге менің атымды да айтқан болар міне осыны айтуды ұмытыпты әлде болашақ әйелінің өзі айтсын деді ме екен білмедім ендеше жаттап алыңыз болашақ әйеліңіздің есімі жазира ендеше сіз де жаттап алыңыз болашақ күйеуіңіздің аты нариман екеуміздің езуіміз жиылар емес әлгіндегі үнсіз жымиған жүзіміз жайына қалып ауланы басымызға көтеріп күліп жатырмыз ал ары қарай үйімізге жүреміз бе әлде мені осы жерден кері қайтарасыз ба Күйіңнен жасырар түгім жоқ жүріңіз тәуекел ме тәуекел бұл жақта кіммен тұрасыз әпкем мен екеуіңіз ғана ма жоқ әпкемнің кішкентай ұлы бар ал бажам ше үйде емес пе өкінішке орай жездем екі жыл бұрын жол апатынан қайтты кешірім өтінемін орынсыз әзіл болды түк етпес білмедіңіз ғой шынымен ыңғайсыз болды аға ертең жұмысыңыз нешеде бітеді ертең жұмысқа бармаймын күні бойы курста боламын қандай курс логопед дефектология мықты екенсіз оқып жүргеніңізге көп болды ма үшінші айға кетіп барады негізі кем дегенде алты жеті ай оқу керек дұрыс екен сонда бұл өзіңіз үшін бе сізге былай түсіндірейін қазіргі балалардың тілі өте кеш шығады біздің балабақшаға келетін балалардың жетпіс сексен пайызы жөнді сөйлемейді ал өзіне керек затын не жылап не болмаса нмен түсіндіреді осы курсты оқып біткен соң балабақшамыздағы әр баламен осы бағытта қосымша жұмыс жүргізгім келеді және бұл үшін ата аналарынан бір тиынды алмаймын тек балалары дұрыс сөйлеп үйренсе маған сол да үлкен жетістік болар еді әзірге менің алдыма қойған мақсатым осы жазира үйленейік осы бір күтпеген сөздерді естігенде аяқтарым қимылын кілт тоқтатып оның жүзіне жалт қарады. бұлай әзілдей бермеңіз бұл әзіл емес имандай шыным биылдан қалмай үйленейік қазір осы жерде жауабын алмай сізді үйіңізге жібере алмаймын мен неге келісуім керек сізді мүлде танымаймын жарты сағат бұрын ғана танысқан жігітке қалай тұрмысқа шыға салмақпын қалайша мені танымайсыз атым нариман адвокатпын алматылықпын дедім әлде жеке куәлігімді көрсетейін бе жоға керек емес сонда да бір түрлі адам екенсіз ертең ел бар жұрт бар қызым ау ойда жоқта қайда таныстыңдар десе автобустан таптым деймін бе дәл солай деңіз бізге не кедергі мен де сіз жайлы өзіме керек аз кем ақпаратты біліп алдым сіздің басыңыз бос мен бойда. бастысы осы ал өзгесі уақыт өте шешілетін мәселелер білмеймін адам осылай да ұсыныс жасай ма бағана айттым ғой мен қызғаншақ адаммын бөліскенді ұнатпаймын сонымен не сонымен үйленейік мен тоңып кеттім ішке кірейін әпкем де уайымдап жатқан шығар қорқытып алдым ба жоқ қорыққан жоқпын расымен де тоңып тұрмын жақсы ендеше үйге кіріңіз сөйтейін жүрегім атқақтап кілт іздеген болып сөмкемді олайда да ақтарып жатырмын кілтімнің табылатын түрі жоқ Көзімді сөмкемнен алалар емеспін шалт қимыл жасасам қадалған жанарына ұсталып қалармын деп бір орнымда тыпырши бердім сөмкемнің түбінен саусағыма бірдене ілінгендей болды таптым басымды жоғары көтеріп шымнен ешқашан аяқталмауын тілеп тұрған осы диалогтың нүктесін өзім қоймақ болдым жақсы онда тағы да рахмет қайырлы түн аман есен жетіңіз ертеңгі күніңізді маған арнай аласыз ба маған бір ғана мүмкіндік беріп көріңіз түсінбедім ертең мен сізге маған міндетті түрде тұрмысқа шығуыңыз керектігін келісім берсеңіз өмір бойы өкінбейтініңізді дәлелдеп беремін. Өзімнің сізге дұрыс күйі бола алатынымды дәлелдеймін менің арғы күні алматыға қайтуым керек астанаға бір сот процесі үшін ғана келдім еркек мен ешкімнің алдында мұншалық иіліп көрмеген едім жалындырмаңыз маған қадалған отты жанардың ішінде бір үміт шоғы мені өшіріп алма деп тұрғандай еді мен де сол көздерге әлгіндегі жасқаншақ жанармен емес жалынға толы жанармен қадала қарап тұрдым ендеше мен бұл үнсіздікті келісім деп қабылдаймын ертең сағат тұп тура таңғы онда осы жерде сізді күтетін боламын қайырлы түн жазира тұра тұрыңыз қолғабыңыз ол сізде қала берсін мені ұмыттырмайтын болады ал сізде мені ұмыттырмайтын зат жоқ қой неге жоқ мен да сізді жүрегіме салып өзіммен алып кетіп барамын ол менен ұзаған сайын біресе маған қарап біресе аспанға қарап әлдебір сөздерді қайталап айтып бара жатты мен де қою қара әдемілік басқан аспанға қарап тәңірім оны маған шынымен сен жібердің бе деп сұрадым ойымды бойымды түзеп домофонды басуға ұмтылмақпын Жоқ, тұра тұр әпкем қазір неге ұзақ кідірдің деп сұрақтың астына алса не демекпін мына қолғап кімдікі десеше. тауып алдым деймін жеті қараңғыда көшеден белгісіз бір ер адамның қолғабын тауып алып оны үйіңе алып кіру қисынсыз өтірік одан да сөзді көбейтпей сөмкеме салып алайын ертең иесіне міндетті түрде қайтарып беремін сонымен домофонды аштым да бес қабатты үйдің үшінші қабатына ештеңе болмағандай автобусқа алқынып кірмегендей бейтаныс ер адамның құшағына ене жаздап ес жиып үлгермегендей жаңбырдан кейінгі беті жылтыраған асфальтты екеулеп жүріп өтпегендей ешкіммен күбірлесіп ешкіммен күлмегендей көтеріліп келе жатырмын үйге кірдім үйде танадай тыныштық бұл екі бөлмелі үйді жездем көзі тірі кезінде үш жерде жанталасып жұмыс істеп кепіл несиеге ипотека алған еді екі жыл бұрын қыркүйектің сегізінде үйдің де қарызы өтеліп бітті жездем де сол күннің ертесінде жан тапсырды кейде осы оқиға есіме түссе көңілім құласып кетеді жездем осылай боларын сезгендей бел жазбаушы еді сондағы арманы жары мен ұлының пәтерден пәтерге көшіп күйістерінің кетпеуі болған екен ғой жездем қайтқанда мансұртай үште ғана болатын Әкем қатты қиналды әкем де оның бұндай күйін көруге жүрегі шыдамай үйге келіп бізбен тұр ұлыңды анаң екеуміз бағып қағамыз деген әпкем көнбеді бұл менің жомартымның қара шаңырағы оны тастап ешқайда кете алмаймын біздің мекеніміз осы жер деді сөзі таусылған соң әкем маған қызым кішкене жағдай оңалып өз өзіне келгенше әпкеңнің қолында тұрсаң деп қолға салған мен бұл сөзді бұйрық деп түсіндім міне содан бері бірге тұрып келеміз әпкем қатты өзгерген өте көңіл елгезек еді бұрындары әпкемнің аузынан кеше дүкенге кірсем деп басталатын сөзді естігенде қазір күлкіден жарыламыз деп дайын отыратынбыз жездем де мен оның алдымен күлкісіне ғашық болғамын дейтін ал қазір солғын тартқан жүзінде сол күлкінің ізі де қалмаған әпкем әдеттегідей асы үйде жүр екен менің есіктен кіргенімді байқап алдымнан қарсы алды а аа келдің бе Пальтаң мен кеткен екенсің ғой кеше ертен қалың курткамды кимесем бе деп дайындап жатыр едің мен ақырын аяқ киімімді шешіп жеңілдене бастадым жүр ыстық шай беремін қазір киімімді ауыстырып келейін Мансур ұйықтап қалған ба иә жаңа ғана ұйықтаттым сен оған бояу әкеліп беремін деп уәде берген бе едің мхм сұрады ма жәзүк әпкемді күтемін деп қырсығып әрең ұйықтады Хоша қаным сол бояуларын алып келдім біздің жұмыстағы бір қыз үйінен әкеліп сатады тездетіп келе қал Тамақтайын? Асы үйден қуырдақтың иісі аңқып тұр қарнымның ашқанын енді байқадым тез киімімді ауыстырып реттеліп үстел басына жайғастым салаттан салып же бүгін дүкенге бардың ба жоқ онша мазам болмады енем хабарласты мансұрды бір аптаға ауылға әкеліп таста деді жібересің бе Жіберу керек үлкендердің қателігінен балалар жапа шекпеуі керек қателік дегені енесінің ұлымды жұтқан сенсің деген ауыр сөзі тас тиген жеріне ауыр Арғарай үнсіз тамақ іштік көзім ілінер емес таң атпай ақ қойса екен деп тілегендеймін жоқ әлде сағат тезірек он болса екен дедім бе дөңбек жатырмын ертең кездесуге не киемін осы оймен ағаш шкафқа қарай ұмтылдым әпкем оянып кетер деп еппен ғана көз жүгіртіп шықтым сол сәтте ішімдегі тәкаппарлық оянып бұл деген барып тұрған сорақылық шала таныс адамға ұнау үшін сәнденбексің бе жиіркенішті алло жерге түс қалқам мен кімге айтып тұрмын нені армандап кеттің сен осындай аңқау ма едің қайдан білесің ол бір жүрген маньяк шығар ал альфонс болса ше вот дура мен сені ақылы бар қыз деп жүрсем тап бір ормандағы тұзаққа түсіп қалғандай шекемді алақаныммен ұрғылап іштей өзімді жазғырып ұрсып жатырмын болды ертең ешқайда бармайсың босқа қиялдамай ұйықта қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық